Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге кабачки қуырып көрсетемін. Өте тез дайын болатын, 5-10 минутта дайын болатын тағам ыстық, өте дәмді. Егер де осы менің рецептерім ұнап жатса, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Біз ең алдымен кабачки турап аламыз осылай. Оған аздап крахмал, кукурузный крахмал сеуіп араластырамын. Оны жақсылап араластырып алғаннан кейін табада қызып тұрған аздаған майымызға салып қуыратын боламыз. Осылай қуырамыз. Бұл қуырып жатқан кезде өзі пісіп қалады. Сондықтан да тез дайын болатын тағам. Араластырып отырып қуырамыз. Сосын үстіне майдалап туралып алған пиязды, бір пиязды саламыз. Оны да араластырып шамалы қуыратын боламыз. Пияз шамалы қуырып алғаннан кейін туралып алған помидорымызды бетіне салып, оны да шамалы араластырып, дәміне қарай тұз, бұрыш салып, табамыздың бетін жауып қоямыз. Ешқандай суда құймаймыз. Өзінің сөліне 2-3 минут бұқтырылса болды, тағамыз осымен дайын. Тарелкемізге салып, столымызға бере берсек болады. Достар, жасап көріңіздер, ең оңай рецепт. Астарыңыз дәмді болсын. Егер де менің рецептерім каналда ұнап жатса, пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Каналда бұдан да басқа пирогтар, выпечкалардың, нандардың түрлерінің толық рецептері бар.